Қайырлы кеш, қазақ елі. Қайырлы кеш, құрметті өнерсүйер қауым. Астана опера театрының мынандай әдемі қонақ бөлмесіне менімен бірге қош келдіңіздер. Бүгінгі таңда әлем жұртшылығын қатты алаңдатып отырған індет коронавирус тез арада бүкіл әлемді жаулап алуда. Ең сорақысы, өкінішке орай, адам өлімі және бұл жұқпалы дертке шалдыққандар саны күн сайын артуда. Әрине бұл адамзатқа төнген үлкен қасірет. Жүрекке салмақ түсіретін оқиға. Карантин жарияланды. Бүкіл ұлт, ел үйдеміз. Біздің өмірімізге қауіп келтірген бұл қатерлі індеттен сақтанудың бірден бір амалы тазалыққа мән беріп, үйде отыру екен әбден түсіндік. Үйде отырып-ақ отанды қорғау біздің міндет екен. Сабыр түбі сары алтын демекші, Алла тағалам халқымызға таудай сабыр берсін деп тілеймін. Өзіңді сергіткің келсе, басқа біреуді сергіт деп ойшыл Марк Твеннің айтқан осы бір сөзі еріксіз ойға түседі. Ән көңілдің ажары демей ме дана халқымыз? Олай болса, рухымызды түсірмейік. Бізбен бірге болыңыз дегім келеді. Сіздермен қашықтық желісіменен қауышуға осы мүмкіндікті беріп отырған Мәдениет және спорт министрлігіне, Қазақ Телеком, Астана опера театры және осындағы менің бүгінгі осы қызмет атқарып жатқан осы операторларға, бүкіл қызметкерлерге басымды иіп рахметімді айтамын. Hello, my dear friends. I am happy to be singing for you tonight and to share the beautiful music of the world. Unfortunately, a challenging time has come. We are all affected by the coronavirus outbreak. And at this very moment, I hope all of you stay safe at home with your beloved ones. Today's live concert will contain songs and romances of different nations. Let us be united, be responsible for our actions. Stay home, stay strong, stay safe, and enjoy the music. Ал енді бүгін кешке менімен бірге осы концертке атсалысатын менің әріптестерім, талантты да сұлу Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Эльмира Ахмедиярова. Ал мынандай әдемі инструментте қазақ қыздарына қандай әдем жарасып тұр? Халықаралық конкурстардың лауреаты Диляра Қалдыбаева сіздерменен менімен бірге болады. Ал онда қыздар, концертімізді бастайық. Қазақтың халық әні бүлдірген. Ақ жібекпен
шапалақ. Үйде отырсаңыздар да шапалақтап отырыңыздар, демеп отырыңыздар, мен оны сезіп отырмын. Келесі тағы бір әдемі қазақтың халық әні «Ақ көйлек». Üstümde ақ көйлегің, ақы бір билеген, құрбының несі құрбы ақ көйлек, көңіл жай бір жермеген ой айдай. Жақсыға айтқан сөзің, ақы өтер деген, жаманға назар салма ақ көйлек, көңіл жай жөн білмеген ой айдай. Үстіңде ақ көйлегің, ақы желбіреген, жігіттің несі жігіт ақ көйлек, көңіл жай ел білмеген ой айдай. Кеткенде ұлың шалғай, ақы қалқатайым, ешбір жан дәл өзіңде ақ көйлек, көңіл жай көрінбеген ой айдай. Üstünde ақ көйлегің, ақы қалаған, айдасам жылқы бірге ақ көйлек, көңіл жай жоталаған ой айдай. Жетемін бағда айтқан ақы сөзге, құрбуя мен еместен ақ көйлек, көңіл жай жусалаған ой айдай. Ақ көйлек ай, айдай. Мынау көрерменсіз қызықтырады екен. Осы кезде дұл-ғол шапалақ соғушы еді. Келесі қазақтың шіркін-ай інжу-маржан әндері өте бір керемет қой. Сол біздің мұрамыз, сол біздің байлығымыз, қазақтың інжу-маржанның бірегей бол саналатын сұлулықты, махаббатты, салт дәстүрімізді осы әнде нәзік әуенді лирикалық әніміз «Ал қоңыр».
келесі әнімізді әр қазақ біледі деп ойлаймын. Жаны қазақ осы әнменен өсіп, осы әнді тыңдап, қазақтың қандай керемет сөздері бар. Айналайын, қалқатайым, сәуле жаным. Керемет еркелеткен сондай біздің керемет дана сөздеріміз бар. Ал келесі әнді мен ойлаймын, сіздер үйде отырып, менімен бірге ән салады деп. Қазақтың халық әні «Сәулем ай». Қандай керемет қазақтың әндері. 1 минут. Арасында осындай бәр жерге сеп қойын. Келесі ән өте бір тарихы терең. Өйткені тарыдай тараған бүкіл қазақ жер жаһанда тарыдай тарап кеткен. Сондай қиын заманда қазақ басынан не өткізген жоқ. Ашаршылық, қуғын, сүргін, соның бәрінен өтіп келеміз, аман келеміз. Бүгінде мінекей осындай індетпенен шалдығып үйде отырмыз. Бірақ сол ата-бабамның көрген қиыншылығы бүгінгі біздің тәуелсіздігіміздің, міне егемендігіміздің бақытына айланды. Осы жерде мен елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа 90-шы жылдардың басында жаңа айтқан тарыдай таралған қазақтардың бәрін Қазақстанға шақырды. Қазақтарды өз мекеніне оралтырды. Елбасымен біз өнерпаздар біраз жер араладық, елмен таныстық. Алғысым шексіз. Осы елдің бүкіл тәуелсіздігімен, салтанатты кештеріменен ең маңызды шешімдерде мен бірге болдым. Менің өмірімдегі ең үлкен бақыттың бірі осы. Ата мекенге сағыныш, қанша әнге салғызды, қанша елге барғызды. Таппадым саған барабар, Қазақстаным жалғызым, шексіз саған алғысым. Деп Камал Әлпесова апамыздың жазған осы бір керемет сөзі маған арналған. Сондықтан осы бір тарихи әннің ата-бабаларым Алтайдай, жер қайдай, ағажай Алтай деп зарлап кеткен екен. Бүгінде біз қарлығаштары мінекей сол әнменен қайта елге оралдық. Тыңдайтын әндеріңіз ағажай Алтай, Алтайда жер қайдай.
деген екен. Келесі менің репертуарымда, қоржында өте көп ұлттардың әні бар. Өйткені бала күнімде осы өскен орта ұйғырлар болды, дүнгандар болды, қытайлар болды, татарлар болды. Сондай бір көптеген ұлттардың арасында өстім. Сондықтан оның үстіне Қазақстанда 100-ден артық ұлтпенен қазақ бірге жасаймыз. Ассамблея народы деп, сондан біз әр ұлтпенен танысып, қоян қолтық бірге өмір сүрудеміз. Сондықтан келесі тыңдайтын әдемі ән, ұйғырдың халық әні «Бір пиала мәй». Yaşlıq devrim, ür baharım, oynamay gülmey. Tüyeşendim ürkütleri, evdip gitmeyin uyarıyor. Bana qarab şox yigitler, egip ütmeydi. Aşık bulup üzünge, kumlar gezinge yarıyor. Aldın canim yüreğimden bir piyale mey. Bir piyale, bir piyale, bir piyale mey. İş bulamdı şu dörende, oynamay gülmey. Депті. Келесі тыңдайтындарыңыз татардың халық әні боп айланып кеткен әр татар баласы А деп бірінші А деп әріп үйренген кезде Абдулла Тоқайдың осы туған тіл деген сөзімен әніменен бастайды екен. Сондықтан да біздің ассамблеядағы татар халқына арнап туған тіл. Dünyada
Көрермендерден сұрақтар келіп жатыр дейді. Мынандай бір сұрақ келіп тұр. Осы карантиннен шыққаннан кейін қайда барасыз дейді. Қайда барушы едім? Бұл бізге Алланың берген сынағы шығар осы індет. Сондықтан ең Алла бұйырып денсаулық берсе, иншалла алдымен мешітке барам, ата бабама дұға жасайым. Мен ойлаймын, көптеген біздің көрермендерімізде солай істейтін шығар деп сенем. Өйткені Алланың қаһарынан сақталсын. Алла тағалам біздің елімізді, жерімізді, халқымызды осындай қасіреттен, қорлық, зомбылықтан, жамандықтан сақтасын деген келеді. Ата бабаларымның рухына, осы елімнің дұға жасап еліме, ең алдыменен Хазірет Сұлтан мешітіне барып дұға жасаймын. Ал екінші сұрақ, бұл өмірдегі ең үлкен жетістігіңіз не дейді? Әрине, ана болу. Біз қызымызды 20 жыл күттік. Осы өнер деп сахнаның қызығына, өнердің қызығына тойма жүріп, 40-қа келген кезде анам айтқан, енді 40-тан кейін тумайсың деп. Сонда да Алла тағаладан сұрап, ниетім түзу болды. Ешқашан біреудің ала жібін аттаған емеспін. Біреуді ғайбат еткен емеспін. Біреуге бір жамандық тілеген емеспін. Сондықтан да Алла тағала маған шапағатын берген шығар. Мен сәбилі болдым. 42-43 жасымда айда есімді қызымды дүниеге әкелдім. Мен ойлаймын, ана болған ең үлкен бақытым менің осы өмірдегі ең үлкен жетістігім. Ал енді онда әнімізді жалғастырайық. Сұрақтарыңызды қоя отырасыздар. Мен мүмкіндік барынша жауап беремін. Биыл қазақ елінде ұлы Абайдың 175 жылдығы. Әрине, осыдан аман шықсақ, халқымыз болып, мерейлі тойымызды, Абайдың тойын міндетті түрде тойлаймыз. Біз Абайды оқып, Абайды зерттеп, Абайдың қара сөзін, әрбір сөзін жатқа білу, ол біздің борышымыз. Бізге ұрпаққа тастаған ең үлкен мұра, ең үлкен мектеп. Сондықтан да балаларымыз Абайды біліп өссін, Абайдың әнін айтып өссін, қара сөзін жаттап өссін. Сонда ғана біз мықты ұлт боламыз. Сондықтан Абай атамыздың құрметіне көзімнің қарасы. Бірге айтайық.
бір екі секунд демалуға рұқсат беріңіздер. Әттең осы кезде телеведущий болса жариялап отыратын деп. Бірақ маған осыда ұнайды сіздерменен мен сондай бір жақсы көңіл күйменен терлеп тепчіп жанымды жеп ән айтып отырмын. Ән айтсаң да бауыр етіңді жеп айтасың дейді ғой қазақ. Сондықтан ән айту ол оңай емес. Ән айту бүкіл күшменен, энергияменен. Мен ойлаймын, менің осы энергиямды сіздер телеэкранның ар жағында сезіп отырсыздар деп сенемін. Ал онда Абдулла Тоқайды айттық, Абайды айттық. Абай бізге қазақ еліне орыстың шығармаларын, Пушкинді, Толстойды, қаншама керемет орыстың үлкен ғалама жазушыларының, Гогольдің, солардың біз бала күнімізден оқып өстік. Сондықтан да менің репертуарымдағы көп романстар, орыстың романстары осы Пушкиннің сөзіне жазылған. Сондықтан қазір айтылатын бесік жыр Чайковскийдің Дауылдағы бесік жыры. Арфада Диляра Қалдыбаева.
деп балаларды ұйықтатып жатсыздар ма? Келесі Пушкиннің сөзіне жазылған Күйдің Царско-сельская статуа дейді. Егер Санкт-Петербургке барсаңыз, сол жерде үлкен бақшаның ішінде әдемі суменен бүйтіп отырған фонтанды көресіз. Сол кезде осы әнді еске аларсыз. Чудо не всякнет вода, изливаясь из урны разбитой, Дева над вечной струей вечно печально сидит. Программамды бір қарап алайын. Қай жерге келіп қалдық? Шатасып кетіп жүрмейін. Жақсы. Қазір мынау Астана опера театры. Елбасына үлкен рахмет, осындай бізге керемет зәулім опера театрын Нұрсұлтан қаласының төрінен салып берген. Бұл театр үлкен әлемдік бестіктің бірі. Бұның үлкен ауқымдылығы, оның техникасында, оның сахнасында. Әрине, қонақ болып біздің Астанамызға келсеңіз, алдыменен төрімізге келіп, осы Астананың есігін ашып, біздің осы кереметті көріңіз дегім келеді. Опера деген, мінекей 460 жылдан асқан үлкен тарихы бар. Оның мекені Италия. Бәріңіздер білесіздер, Италиядан сол опера тарап бізге дейін келді мінекей. Өзіміздің 15-тен артық қазақтың операсы бар қазір. Біздің репертуарымыз біртіндеп байып келеді. Әлемдік биік шығармаларды, біз қиын күрделі шығармаларды осы театрда орындаймыз. Ал қазір осы індетпенен бүкіл әлем ауруда. Бүкіл Италия өте ауыр қал жағдайда. Сондықтан осы алып әдемі ғимараттары, бүкіл әлемді өзінің өнеріменен, керемет ғимаратыменен, тарихыменен таңғалдырған Италия бүгін ауыр қал жағдайда. Сондықтан сол жердегі ұстаздарыма, мұғалімдеріме, менің бір ұстазым қазір Астанада келген бойы карантинде 15 күн үйде отырып, ал енді шығам дегенде біздің карантинға тап болып, қазір сол ұстазым осы біздің Астанамызда. Ол кісі де қазір қарап отыр. Сондықтан көңілі жарым болмас екен деп сәлем айтқым келеді. Алла Симони, Манана, я вас очень люблю. Держитесь. Сондықтан қазіргі айтатын әнім осы кісілердің құрметіне, италиялықтарға, менің әріптестеріме, үлкен театрларға, Ласкалаға барлығына сәлем айта отырып, осы Улыбка деген, Авокелло деген әнді орындап бергім келеді. Poco
шапалақ. Бұл құрғыр індет бүкіл әлемді, бәрімізді әбден қайғыға салып, сабырлығымызды тауысып, әрбірімізге өмірді ойлауға, өзіміздің түп санамызда не болып жатқанын әркімді толғандырып бос қойған жоқ. Бүгін сол індеттің шыққан жері, тараған жері Қытайда қазалы күн. Бүкіл алып Қытай қаралы күн жариялады. Сондықтан 5000 жылдық бар үлкен мемлекет, қаншама адам құрбан болды, қаншама өмір үзілді. Сондықтан осы бір әнді сол алып мемлекеттің бүгінгі қайғысына бүкіл әлем көңіл айтуда. Сондықтан мен де осы бір әнменен, тарихы терең әнменен, тарихы тең дегенде 1700 жылдарында Ченлong деген патшаның дәуірі кезінде осы халық әні кең тараған екен. Сол патшаның қонағасында отырған англиялық жас журналист осы мелодияны тыңдағанда қойын дәптерін алып шығып, мелодияны жазып алып, бүкіл әлемге таратқан екен. Не деген нәзік, не деген әдемі, не деген сүйкімді ән деп. Кейін бұл әнді Джакомо Пучини ол кісіде тыңдап, түніменен бұл мелодия қайталап ойынан шықпаса керек. Сондықтан Турандот операсында хормен айтылатын ең әдемі үзіндісін осы Қытайдың халық әнінен үзінді алған екен. Бізге Турандотқа келсеңіз, сол мелодияны міндетті түрде тыңдайтын боласыз. Сондықтан бүгін сол үлкен алып ұлтқа, көршілес біздің көршіңмен жақсы бол дейді ғой. Сондықтан көрші халықтың қайғысына ортақтаса отырып, Қытайдың халық әні Мо Ли Хуа.
Келесі ән мен үшін ерекше. Өйткені сонау 90-шы жылдары менің бағыма орай мен Францияға үлкен концертке бардым. Қазақстанның мәдениет күндерінде. Сол кезде Шыңғыс Айтматов, қырғыздың ұлы жазушысымен бірге бір автобуста, бір самолетта барғанша келгенше терең ой қозғап, әңгіме айтып, батасын алдым. Осы биыл Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығын біздің театрымызда үлкен қазақ елі тойлады. Сол кезде Қырғызстан мәдениет министрлігінен маған Ыстық көлді сағыну деген бір әдемі ән келіп түсті. Ол хатында концерттен кейін алғыс айтып, великий Майра Мұхамедқызы, оперная дива, үлкен алғысымызды білдіреміз деп айтыпты. Мен театрдың директоріне күлдім де айттым, великий, это композитор, это Чайковский, это Моцарт, біз тек орындаушысымыз ғана деп қатты риза болдым. Сөйтіп, өмірімдегі бірінші великий деген сөзді қырғыз халқынан естідім. Сол Шыңғыс Айтматовтың автобуста кетіп бара жатып айтқан бір сөзі мәңгілік менің өмірімде қалды. Ол кісі бір жұмыстар сапарыменен Нью-Йоркқа барады. Нью-Йоркке барса, көше-көшенің барлығында Метрополитен опера театрының пердесі Борис Годунов деген операмен ашылмақ. Ол Борис Годуновты Болат Мыңжылкиев деген великий қырғыздың әншісі орындамақ болған. Шыңғыс ағамыз арыз деп, беріз деп оны таппай, билет қырғын жоқ. Бір тұрып көретін студент билетті зорға дегенде біреуіне жалынып жүріп $50 сатып алып, сол балконның 6-шы қабатында тұрып, сол операны жылап тұрып тыңдайды екен. Сонда айтады, менің бүкіл өне бойымды тітіркентіріп, әй, мынау айтып тұрған менің қырғызымның баласы ғой, мынау қырғыз ғой, деп сондай тебірендім деді. Әрине өкінішке орай Болат Мыңжылкиев ағамыз өмірден өтті, жас кетті, қыршын кетті, былай айтқанда. Нағыз айтатын 50 жас кезінде кетті. Қырғыздың Асқар Ақаев президент болып тұрған кезде сол кісінің 1 жылдық ас үлкен асына мені шақырды. Зират басында бұлай ән шырқап тұрған әдемі мүсінді жасап, ақ мрамордан өзінің әншісіне деген құрметін осылай көрсетіпті. Сондықтан бұл Шыңғыс Айтматовпенен бұл кездесу менің өмірімде де үлкен орны бар, үлкен бір ұмытылмас естелік. Сондықтан да великий композитор қырғыздың Мұратбек Бегалиевтің Ыстық көлді сағыну деген шағын ғана сөзі болса да, бұл кішкене ғана өлең сөздерінде бүкіл қырғыздың тағдыры, бүкіл қырғыздың тарихы бар. Қандай керемет. Сондықтан да великий Шыңғыс Айтматов. Ыстық көлді сағыну.
көл шетінде алыс кетсем қосы болу сағынам сол күндерін алтын күлім асық күлім сағындым мен толқын күркін алыс кетсем қосы болу сағынам сол күндерін алтын күлім асық күлім сағындым мен толқын көркім Yanımda uçup baran büyük çokunun üstüne kalın karım karlar aşkan kargız gölü çöpesidir алыс кетсем қосы болу сағынам сол күндерін алтын күлім асық күлім сағындым мен толқын күркім алыс кетсем қосы сағынам сол күндерін алтын күлім асық күлім сағындым мен толқын күркім қалай толқымайсың осындай керемет шығармаларда. Келесі тыңдайтындарыңыз қазақтың тағы бір керемет әні, тарихи ән. Баяғыда Іле аймағында Текес деген жерде бір алып дәулетті бай болған екен. Қази деген жігіт ақылды, зерек, қолынан көп өнер келетін өнерлі жігіт болады екен. Сол әкесі екеуі жаңағы байдың қолына барып жалшылыққа барады. Ал сол байдың үйінде бір әдемі қыз, жалғыз қызы бар екен. Бала күннен жаңағы қази менен сол байдың қызы бір аулада өсіп, бірге жүріп, бірге ат салып ойнап, ер жетіп, күндердің күнінде бір-біріне махаббаттар оянады. Бір-біріне ғашық болғаны сонда балалық махаббатпенен осы махаббаттарын біліп қойған бай әрине қазиды бұл ауылдан
қуып жібереді. Ал сол Шәушәкәй деген қызбенен кездік алмай жүрген Қази айдың жарығында көлдің бойына Шәушәкәй келіп су алған кезде талдың басына шығып, суға өзін көлеңкесін көрсетіп, Шәушәкейменен мұңын шалады екен. Махаббаттасады. Бір-бірін қалай сүйетінін айтады. Бірақ тағдыр екеуінің басын бірге қосқан жоқ. Күндердің бірінде Шәушәкейді басқа бір жігітке байға берем деген кезде Шәушәкей шыдамай, бармаймын деп әкесіне қарсылық көрсеткен кезде ұрып соғып, арты өлімге айналады. Шәушәкей өледі. Өлгенде оны апарып жазық далаға көміп тастайды. Шалапала көмген кезде жаңағы Шәушәкейдің қызыл желбір етегі көйлегі далада қалады екен, сыртта. Сол кезде жел соққан кезде жаңағы желбір көйлегі уылдап зар мұңды білдіреді дейді. Сол бала күнде Қазиді Ғазиз-ай, қарағым-ай деп еркелеткен ән екен. Сондықтан қазақтың басында қаншама қосыла алмай кеткен махаббатына зар болған жастар бар. Қоз көрпеш, Баян сұлу, Қыз жібек, айта берсек өте көп. Сондықтан мен сіздерге баянды махаббат тілеймін. Әрқашан махаббаттарыңыз баянды болсын, махаббаттарыңызға берік болыңыздар. Осындай қиын қыстау кезде тек қана махаббат, сүйіспеншілік бізге көмек береді. Сондықтан тағы да бір керемет халық әніне айналған Ғазиз-айды қарсы алыңыздар. Кешкен ұршақ иірді, он жасымнан саған ғашық мен болдым. Он жасымнан Ғазиз-ай, қарағай, өмір өтіп барады. Сен дармандау Ғазиз-ай, мен дармандау, екі арманда жылайды. Айра
қандай аянышты еді. Сұрақтар келіп жатыр дейді. Қандай сұрақтар? Мен программамды маған қоя берсеңіз, түні бойы айта берем. Біз әншілер сондай бір бастап алсақ, тоқтауымыз қиын. Мынау операда дейді, қандай қиын роль сізді ойландырады дейді. Бұл операға қатысты сұрақ екен. Сондықтан опера деген еңбек деген сөз. Мінекей қара маңдайдан тер аққан энергия деген. Сондықтан мынау операның қиыны ғалымдар өлшеп көрген екен. Бір түн кеш ән айтып опера айтқанда бір әншінің 4-5 килограмм салмақ тастайды деп. Ал сонда ол салмақ, ол энергияның күші 2 вагон көмірді түсіріп шыққанмен тең дейді. Көрдіңіздер ғой, қандай үлкен еңбек. Сондықтан операдағы ең мен үшін қиын рөлдердің бірі жақында Джузеппе Вердидің Дон Карлос деген операсы. Өте ауқымды, өте күрделі. Өйткені менің даусым лирика сопрано болса, ол кішкене қиындау партиялардың бірі мен үшін. Сондықтан соны бағындырып, оның қиындылығы ол патшайым, ханшайым. Сондықтан мен өмірімде патшайым болып көрген жоқпын. Сахнаның патшайым болсам да, патшайымның қалай болатынын әрине сол режиссерларменен бірге жұмыс істеп, бірге сол патшайымның өзінің әуелі қалай ұстайтынын, қалай жүрісін, тұрысын, қалай әрбір қимылдарын, оның үстіне оның бір қиын жері, мынау үстіміздегі костюміміз былай айтқанда 15-20 килограмм салмақ. Айналудың өзі бір қиын. Бүкіл тастар маржандармен, бірақ керім әдемі. Сол менің операдағы осы қанша жыл, 20-30 жыл сахнада ән айтқан болсам, осы рөлді мен өзімнен бір бас секіріп, соны орындадым. Сондықтан да мен үшін үлкен қиындықтың бірі сол болды. Бірақ одан кейін мен ойлаймын, басқа қиыншылықтар болмайтын шығар деп. Әрбір рөлдің, әрбір персонаждың өзінің қиындығы бар. Біз айлап оны дайындық жасаймыз. Режиссермен, концертмейстерлермен бірге күні-түні жаттаймыз. Сондықтан өте бір күрделі жұмыс. Сондықтан сұрақтарыңызға көп рахмет. Келесі әніме жалғастырайын. Келесі ән қазақтың халық әні. Бұл әнді мен өте үлкен махаббатпенен, үлкен бір әзіл, сондай әзілменен, халықпенен жақын көзіне қарап сөйтіп айтқым келеді. Сондықтан да шетелде жүрген кезде де сахнада билеп жүріп, сол Гүлдер айымды айтам. Сондықтан Гүлдер айым.
не қалайын. Ду шапалақ. Ой, Алла. Енді бақыт деген бір жерге барып қалғанда шығар. Қазір бәріміз үйде отырмыз ғой. Тәртіпке бағынған құл болмайды деп кім айтқан? Бауыржан Момыш атамыз айтқан. Сондықтан қоғамдық тәртіпті сақтау әрқайсымыздың азаматтық борышымыз екенін ұмытпайық. Біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқайұлы бізге күнде телевизордан үндеу жасап жатыр. Барын салып халыққа керемет қызмет көрсетіп жатыр. Сондықтан мен алғысымды айтып отырып, өкіметтің үндеуіне қосыла отырып, сіздерге әрқашан жақсылық тілеймін. Жақсы күндер әлі қалда. Тойымызда, жырымызда, әнімізде бәрі әлі алдыда. Әрбір күніміз мерекелі, әрбір ісіміз берекелі болсын деген келеді. Менің бүгінгі сүйікті әндерімнің авторлары Абай, Абдулла Тоқай, Пушкин, Шыңғыс Айтматов. Соның ішінде менің талантты жас досым Мұратхан Шоқан. Осы бір керемет әнімнің сөзін жазды. Қазіргі соңғы орындалатын ән «Ғажап түн» деп аталады. Композиторы Адольф Адам. Сондықтан сұрақтарыңыз болса, Инстаграм арқылы, Фейсбук арқылы, хат арқылы, театр арқылы. Қазір мынау желі деген бір жақсы болды ғой. Бәріміз бір-бірімізді жақын танып, жақын күнде өміріміз бүкіл біздің ас үйден бастап сахнаға дейінгі өміріміз сіздердің алдарыңызда. Халық сыншы дейді. Бүгінгі концертім ұнап жатса, лайкты басып қойыңыздар. Біреулер лайкқа құмар екен, бірақ өзім құмар емеспін. Сонда да кейбіреулердің тілімен айтқанда лайк жинап, лайк басып қойыңыздар. Не айтам? Еліміз аман, түніміз тыныш болғай. Түн демекші, соңғы түйенің жүгі ауыр дейді ғой. Соңғы әнім «Ғажап түн» деп аталады. Әрбір арайлап атқан таңымыз арайлы болсын, шуақты болсын. Әрбір күнімізді қуана қарсы алып, шүкір айтып, бір-бірімізге сыйластықпен, махаббатпен, мейірімдікпен өмір сүруге Аллам нәсіп етсін. Келешегіміз кемел болсын. Ғажап түн. Ғажап түн, жұлдызбен жайнап аспан. Ғажап түн, табиғат жарасқан. Көкте
шашқан ғажап түн бағымсың гүл ашқан береке берек болсын іргеміз о адамзат күн кешейік бірге біз жаңа күнім махаббат бер лаулайтын мейірім бер жүректі жаулайтын о жарығым о сен бақыт сарайым о жаңа күн о сенсің арайым о сен қандай ғажап едің о арманым о сен биік заңғарым о жаңа күн о сенсің таңдарым о сен қандай ғажап едің келе ғой